Австралияның батысындағы Банбери қаласында белгісіз бір ер адам кем дегенде бір кісіні тұтқынға алды деген хабар жетті. Жергілікті ақпарат көздері қаскөйдің өз денесіне жарылғыш зат тағып алғанын хабарлайды. Әзірге оны бұл әрекетке не итермелегені белгісіз, қазір оқиға орнына полицейлер мен дәрігерлер және өрт сөндірушілер барып жатыр. Кыргызстан астанасы Бишкекте ланкестерге қарсы жүргізілген арнайы операция аяқталды. Қолда бар мәліметтер бойынша 4 содырдың көзі жойылған. Қарулы қақталыс кезінде арнайы жасақтың 4 қызметкері жарақат алған. Бірақ бейбіт тұрғындар арасында зардап шеккендер жоқ. Бұл операция Қазақстан Республикасының азаматы Жанболат Әміровті тұтқындау үшін жүргізілген. Құзырлы орындардың дерегі бойынша 25 маусымда ол Альберт Апкинмен бірге түрмеден қашып шыққан.